Солтүстік Қазақстан облысында ылғалы жабу жұмысы қарқын алды. Маңызды іске Аққайың ауданындағы Астраханская серіктестігінің мамандары кеше кірісіпті. Мамандардың қарқыны жаман емес. Бір тәулікке жуық уақыт ішінде борына тіркеген бірнеше техника жүздеген гектарда ылғалы жапқан. Шаруа күндіз де түнде де жүргізіледі. Агроқұрылым басшылығы егіс жұмыстарына дейін дән сіңірілетін алқаптың бәрін қамтуды жоспарлап отыр. 7343 гектар егеміз биыл. Оның арасында бидай бар, ешмен бар, сосын рапс, зерна смесь, семечки, чечевица, кукуруза. В общем, как донник, енді биылдан жаңадан егетінді кармовый егіп отырмыз. Егіс жұмыстарына майдың бесінен бастап кірісеміз. Қазір диқандар бір оқпен екі қоян атып жатыр десек болады. Танапта жүйткіген техника ылғалы жабат, әрі егістік жерді тегістейді. Оны мына кадрдан анық байқаймыз. Жолдың оң жағындағы алқап теп-тегіс, ал келесі бетінде толқын бар. Маңызды шаруа тегеурінді 9 трактордың көмегімен тындырылады. Олардың дені жаңа. Жаңаның аты жаңа. Мына класс тракторы алқаптың үстінде оп-оңай жүріп келе жатыр. Арттағы борана да жақында сатып алыныпты. Оның ұзындығы 19 метрді құрайды. Өзінің ерекшелігі де бар. Тегеурінді трактор қосарланған борананы тіркеп алыпты. Мұндай дүние алқапты оңай тегістейді. Нәтижесінде егістік жердің беткі қабаты тез құрғайды, ал төменгі жағында ылғалы сақталып қалады. Осы орайда жалпы өңірге қатысты ақпармен бөлісейік. Қазір облыстың Мамлют, Жамбыл, Қызылжар және Мағжан Жұмабаев сынды аудандарында ылғалдылық көрсеткіші көңілден шығады. Қалған аудандарда деңгей өте төмен. Осыны алға тартатын саланың білікті өкілдері шаруалардың бәрін іске кірісуге шақырады. Айта кеткен жөн, ылғалы жабылған танапқа тұқым себілгесін минералды тыңайтқыш сіңіріледі. Топырақта енді былай көрінбейді ғой, бірақ семенамен неткенде оны қараймыз, қалай жатып жатқанын, неше қай жерде жатқанын, соның бәрін көреміз. Удобрениені. Сосын ол мынандай міне жерге жатқанда ол тез еріп кетеді, мынандай немен су жерге, су болған жерге, соған тез сіңеді. Астықтың өсуіне септеседі. Биыл облыста 200 мың тоннадан астам минералды тыңайтқыш қолданылмақ. Асаға жетті өнім 3 миллион гектарға сіңіріледі. Диқандар ауыр жұмыстан қашпайды. Олар мол әрі сапалы өнім үшін күн түн еңбек етуге әзір. Бәрінің арманы дер кезінде жаңбырдың жауғаны. Пасенөйден өткен кейін жаңбыр жауса, өте бізге жақсы болады. Сол енді күтеміз, енді болар, енді Алла қаласа, енді жауар, уақытында жауса егінде болады, нанда болады, бәрінде болады. Қазгидромет өкілдері диқандарды қуантарлық ақпармен бөлісті. Синоптиктердің сөзінше мамыр айында сәуірге қарағанда жауын шашының мөлшері артық болады. Тіпті кей жерлерде нормадан көп жаңбыр жауады. Байболат Бектемірұлы, Вадим Модарисов, МТРК.